оңалту жұмыстарына көп көңіл бөлінді. Бұл да Қазақстан Республикасының осы дін істерін, діни қатынастарды реттеудегі өзіндік модель деп айтуға болады. Бұл Нұр Мүбарак Ислам мәдениеті университеті, бұл ислам мәдениеті университеті. Біз дін мен мәдениетті, дін мен ғылымды, дін мен өркениетті, дін мен өнерді байланыстыру арқылы ғана біз қазіргі радикалданудың алдын ала аламыз. Сол үшін Ислам мәдениеті университеті тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында құрылуының өзі бұл діни стратегиялық қадам болды. Өйткені қазіргі таңда біз бұл университеттің жемісін көріп отырмыз. Қалайша? Өйткені қазіргі дерадикализация бойынша мына оңалту жұмыстарындағы алдыңғы қатарда осы университеттің түлектері жүр. Бұл мемлекеттің бұл бағыттағы үлкен жұмысы деп санар еді. Қарапайым дүниелер секілді болғанмен, бұл өзінің кейін нәтижесін беретін үлкен іс-шаралар. Мемлекеттік бағдарламалар болсын, Қазақстан мұсылман діни басқармасы барлығының бірінші кезекте мүддесі, мақсаты қоғамның тұрақтылығы. Тұрақты қоғамда ғана прогрессивті даму орын алады.